Суреттегі бай жігітті анықтаңыз. Ойлау жүйесінің түрі көп. Психология оны үшке бөледі. Абстракт, логика, тәжірибе. Егер өзіңіздің ойлау жүйеңіз қай жүйеге жататын білгіңіз келсе, мұқият болуды қажет ететін тест өтіп көріңіз. Суретке қараңыз. Үш жігіттің қайсысы бай жігіт деп ойлайсыз? Бірінші нөмірлі жігіт. Егер осы жігітті таңдаған болсаңыз, оның белдігіндегі айылбасын байқамаған екенсіз. Ол оның мүлде байлыққа қатысы жоқ екенін көрсетеді. Ол беймәлім фирманың белгісі. Бұл фактыны назардан тыс қалдырған адамның миы абстракт ойлау жүйесіне құрылған. Демек, сіз креативті ойлай аласыз. Мәселені шешуде ойға келмейтін түйін таба білесіз. Мұндай адамдардың өмірі шығармашылықпен тығыз байланысты болады. Екінші нөмірлі жігіт. Таңдауыңыз екінші нөмірдегі жігітке түссе, тәжірибелік ойлау қабілетіңіздің жақсы дамығанының белгісі. Бірақ бұл дұрыс жауап емес. Сіз ақшаға жақсы қарайсыз, үнемшіл, табысты кәсіпкер бола аласыз. Әр ресурсты орынды қолданып, аяққа тұрып кетуге ішкі ойыңыз көмектеседі. Өте пысық адамсыз. Үшінші нөмірлі жігіт. Сіздің логикаңыз өте жақсы дамыған. Нағыз бай жігітті дәл таптыңыз. Ол сырт көзге қарапайым көрінетін, бірақ бренд киім киген. Сіз аса ұсақ бөлшектерді назардан тыс қалдырмайсыз. Сізді алдау мүмкін емес. Логикаңыз ең күрделі тапсырмаларды шешуге жетеді. Адамдарды сыртынан саралай білесіз. Сізден өте жақсы психолог шығады. Адамдарға және технологияға қатысты маман иесі бола аласыз. Құрметті көрермен, сіз қай жігітті бай жігіт деп ойладыңыз? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.